Қарағанды облысындағы көктемде су шайып кеткен талды археологиялық кешеніне баратын жалғыз өткел жақында қайта салынды. Өңірдегі қола дәуіріне тиесілі Беғазы Дәндібай мәдениетінің аумағы ұлғайып жатыр. Мәселен, биыл 6 аумақта археологиялық қазба жұмыстар жүргізілген. Тиісінше туристер саны да артпақ. Талды өзенінің бойындағы қаражартас қорымына төтесінен өтетін жалғыз жаяу жүргінші өткелі осы. Көктемде жаңа көпір құрылысы басталған. Алайда тасқын су бір сәтте өткелдің бетон тіректерін қиратып кетті. Құрылысқа бастапқыда жергілікті бюджеттен 22 миллион теңге бөлінген. Ал сәуір айында қираған өткелді қайта істеуге тағы 12 миллион теңге жұмсалды. Май айында жұмысқа қайта кірістік, орнына қоюға. Енді мені көктемде шайды мостымызды. Енді мені бие Алла қаласы осы мостымызды мені одан да мақты қылдырып жасадық. Көп жылдар қызмет етеді деп сенеміз. Өткеннен қалған мұраға жалғыз баратын жол осы өткел. Сондықтан да маңызы зор. Себебі 100 метр жерде әйгілі Беғазы Дәндібай мәдениетіне жататын 50-ге жуық қорым бар. Бұл Сарыарқа пирамидасы деп аталып кеткен қара жартас қорымы. Биылда бұл жерлерде түрлі археологиялық қазба нысандары табылды. Солардың бірі сақ дәуіріне тиесілі алтын қанжар. Болашақта бұл жердің барлығы үлкен туристік нысандар аймағын айналмақ. Ал бұған дейін Сенкібай егі қорымынан археологтар қарама-қарсы жерленген қос жылқының сүйегін, қыш ыдыстар, қола мұнжақтар мен әшекей заттарды, жаңа жұрт қорымынан алтыннан құйылған сырға сақиналарды тапты. Қыпшақ кезеңіне жататын тұрақта зерттеліп, балбал тастар табылды. Мысалы үшін біз Қазақстан өзіміздің жердің байлығымызбен, көмірімізбен, темірімізбен, алтынымызбен бүкіл әлем танитпыз. Енді бүкіл әлемге біз өзіміздің тарихымыздың терең екенін, тарихымыздың сонау ғасырдан басталып осы уақытқа дейін үлкен бір мәдениеттің осы жерде болғанын дәлелдеп осы археологиялық қазба жұмыстары барысында дәлелдеп көрсетуіміз керек. Жаңағы Талды археологиялық паркінің құру мақсатымыз осы. Жалпы Талды археологиялық кешені тас дәуірінен бастап 20-шы ғасырдың басына дейінгі тарихқа тұнып тұр. Тек келетін жиһанкездерге жағдай жасалып, кеңінен насихатталса дейді ғалымдар. Жандос Бақытұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысы.